Bir ғана театрда 3 жылда 14 жұп шаңырақ көтерген. Елордадағы музыкалық жас көрермен театрының әртістері бір-біріне үйленіп, үй болуды үрдіске айналдырған. Театр директоры Асхат Маемиров алда тағы 4-5 тойдың күтіп тұрғанын айтады. Махаббат пен шығармашылықты үйлестірген ұжым жайлы Аида Ахметбек рет-ретімен. Музыкалық жас көрермен театрының бұл сахнасында талай таланттың арасында махаббат оты тұтанып, отбасын құрған. Дәл қазір бір сахнада 14 жұп қойылымға дайындалып жатыр. Мұндағы әртістер өмірдің өзін тұтас театрға балайды. Театр әртістері Оразал мен Инабатты Қыжбек мюзикліне басты рөлдерге бекіткен. Махаббат оты дәл осы киелі сахнада тұтанған. Кастингте мен Төлегенге өттім, Инабат Жібекке өтті. Инабатқа сол кезде менде толықтай мен өзім сезімді айтуға батылдық пайда болды. Сол кезде марқұм Құман Тастанбеков ағамыз келіп, Асхат ағайымызға айтады екен. Мына Оразал деген балаң жаңағы сахнада жүрген қыз Жібекке төлеген болу емес, Оразал болып көзқарасымен қарап жүр. Ана жігіт ғашық болып жүр. Дәл сондай көздермен мен Меруерт апамызға қарағам деп. Өмірлік серігін өнерден тапқан ұлы тұлға марқұм Құман Тастанбековтың ішкі түйсігі алдамады. Көп ұзамай екі жас отбасын құрды. Қазір олардың Жібек есімді қыздары өсіп келеді. Театрда әлі біз айтпаған 13 жұптың махаббат хикаясы бар. Театр директоры Асхат Маймеровтың айтуынша, жастардың ойнайтын қойылымдарының көбі ғашықтық жайында. Шаңырақ көтерулерінің басты себебі осында болуы мүмкін деп әзілдеді режиссер. Алда бір емес, бірнеше тойдың күтіп тұрғанын жасырмады. Осыдан 3 күн бұрын ғана тағы да бір жұп менің алдыма келіп, сол өздерінің үлкен шешімдері туралы айтып, мен әрине ақпаттамды бердім. Одан кейін әке аналары осында келді екі жақтан. Сондықтан бұйыртса жазда біздің театрымызда тағы да бір 4-5 жұп өздерінің шаңырақтарын көтергелі жатыр. Сондықтан менің мақсатым да сол, осы театрды театр шаңыраққа, театр үйге айналдыру. Яғни сол үйдің ішінде қандай атмосфера болады? Мейірімділік, сыйластық, бір жылылық, ізгілік болады ғой. Сол шаңырақтағы атмосфераны көрерменге де сыйлап отыр. Жұптардың сөз салуынан бастап салтанатты неке қию, ұл қыздарының тұсаукесер рәсімі, сүндет тойға дейін келі сахнада өтеді. Бұл дәстүр 3 жылдан бері жалғасып келеді. Себебі музыкалық жас көрермен театры олар үшін шынымен жылы орынға айналды. Аида Ахметбек, Нұрболат Сұлтанхамит, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.